Ассалаумағалейкум, құрметті YouTube көрермендер, сіздермен бірге газ ремонт сервис компаниясы және мен Нұрлыбек. Бүгінгі кезектегі біздің шоуда газ колонка Дон 10 литровый қосылмай жатыр екен. Біз осыны бірге анықтайтын боламыз. Сол үшін соңына дейін бізбен бірге болыңыздар. Біздің канал ұнаса каналға лайк басыңыздар және төменде комментарияға өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Ендеше біз жұмысты бастаймыз. Алдымен газ колонканы ашамыз және тексеріп көретін боламыз. Достар, біз газ колонканың бетін ашып алдық. Енді ең алдымен оны отверткамен микродатчигін тартып тексеріп көретін боламыз. Яғни ешқандай искра шешіп жатқан жоқ. Ең біріншіден біз мына микродатчикті ажыратамыз және басқасын саламыз, қосып тексеріп көреміз. Міне жаңа микродатчикпен жұмыс жасап тұр. Яғни бізде микродатчик істемей жатыр. Соны ауыстыратын боламыз. Катынаны шешіп алып, жаңа микродатчикті саламыз. Достар, біз жаңа микродатчикті салдық. Қазір тексеріп көретін боламыз. Қазір болттарын қатырамыз және мынаны тартып көреміз. Батарейканы ажыратып қойғанбыз, батарейканы көтереміз. Яғни біздің газ колонка жұмыс жасап тұр. Яғни достар, газ колонканың основной причинасы бүгінгі микродатчиктен болып тұр. Микродатчикті ауыстырдық, тексеріп көрдік. Газ колонка жұмыс жасап тұр. Енді бетін жауамыз, гофраларын қайта саламыз және үйдің иесін шақырып газ колонканы жұмыс жасап тұр дейміз. Достар, егер біздің видео ұнайтын болса сіздерге, төменге бізге лайк басып және төменге комментарияға өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған газ ремонт сервис компаниясы және мен Нұрлыбек. Ешқандай тұрмыстық техникаларыңыз бұзылмасын. Сау болыңыздар.